Халықтың үмітін Қасым-Жомарт Тоқаев жердің 7 қабат астына тықты деп айтсақ болады осымен. Ешқандай үміт жоқ. Вообще әділетсіз нәрселер өте көп. Армысың қазақ елі. Міне бүгін тағы да бір Қазақстан тарихына кезектен тыс заңсыз сайлау жазылып қалатын болды. Осы президенттік сайлау халық таңдамаған, халық қаламаған президент сайланып, тағы да бізді 7 жыл басқаратын болды. Не үшін заңсыз дегенім, қаңтар оқиғасы әлі 1 жыл болмай, біздің билік халықтың үстінен күлген болып, тағы да осы сайлауды жария еткен болатын. Ақорда политехнологтары 5 кандидатты тауып берді, сайлау өтті. Бұл сайлау немен есте қалды? Алматы қаласында комиссия мүшелерінің заңсыз әрекеттері. Ең қуанарлысы осы жастарды тәуелсіз бақылаушылар қатарына кіріп, өзінің азаматтық позициясını көрсетіп берді. Осы біздің болашағымыз әлі бар екенін дәлелдеп берді. Сол үшін күрес жалғасады деген сөздермен осы тәуелсіз бақылаушылар өздерінің позициясын айтты. Қалған видеоларда кешегі болған сайлау учаскелеріндегі бақылаушылардың әңгімесін көрсек болады. Вообще әділетсіз нәрселер өте көп. Вообще әділетсіз нәрселер вообще көп ше. Уже сөзім жоқ мынандай оңбағандықта ше. Қысқаша Барлық кешкісін басталды арандату. 8-ден бастап арандату басталды негізі. Арамызда отырған бір нелер болды. Где-то қанша? 6 адам отырды. Оның ішінде бір еркек отырды, қазір әлі шыққан жоқ. Сол Нұр Отаннан ба күндіз арандату басталды уже. Қайта маған тиісіп, сонда мен айтым, мен үлкен шешеңмен жастым ғой, сен тып-тыныш отырмайсың ба деп сөйтіп айтқан ғой. Қамалханаға бір-екі рет келген кезде де тиісті. Анау неге кабинаға деген адамдар кірді, соның неге 2 адам кіріп кетті деп айтқанның өзінде тыныш отырмайсыз ба деп маған сонда неше түрлі сөздер айтты да. Бірақ күндіз деген мен не қылдым, ештеңе істеген жоқпын, оларға тиісіп үндемедім. Енді 8-де қалай 8 басталды, өздері былай не қылып алған, өздері қоршап алған, суреті бар, барлығы бар. Енді маған ана жігіт айтады, сіз ана жақта тұруыңыз керек дейді. Сен кімсің маған сөйтіп айтатын деймін да? Бақылаушы айтты. Сол мен қасымда отырған бақылаушы, қазір ана жерде отыр. Қасындағы отырған ана 7-6 адамның бәрі маған уже шапшып бас салдышы. Тәте, менен көшіріп отқандар 500 ба, 600 болды ма? Айтыңызшы, ұйықтап, тура бітетін кезде бәрі менен көшіріп алды мысалғашы. Соны бәрі деген анау төрайымды жақтап, мақтап, сіздікі дұрыс емес, біз сізді шығарып жібереміз деп неше түрлі сөздер айтты мысалға. Сонда енді не қылған кезде бәрін қидырттық. Мен деген даже анау қанша бюллетендер болды, соны қидырттым. Айғайлап, ойбайлап жүріпші, сонда да жолатпайды. Сонда мен 3 метр жерде тұрдымшы, мен көрмеймін. Қалай мен айтамшы, бәрі қоршап алған. Мен жібердім ғой, қоршап алған. Ол даже битсеңді көрінбейді. Өздері санап. Енді қазір мысалға бюллетендерді жарайды. Ана неден кішкентайды дұрыс шықты. Екі үйдегі дұрыс шықты. Ал үлкен не алған кезде олар етті де қоршап өздері санап, қазір бетіп көрсету керек қой, заң түрінше. Міне, оның ішінде қанша шимақталған бар, өздерінің ойындағын айта салды. Мысалға, 159 бірденге немес, неменеді? Немес 33 кімге дауыс берді, Жигулиға мына дауыс берді депші, өтірік ойда, мен сіздер вообще заңсыз нәрсе істеп жатсыздар. Маған көрсеткен жоқсыздар да. Анам бәрін өздеріңіз үйіліп алғанда, өздері санатты, бізге әйтеуір айғай шу болғандықтан маған копиясын алдым мен. Протокол берді ма? Протокол алып алдым. Сіздің санағыңызбен бірдей шықты? Жоқ, менің санағым бойынша 500-ге жеткен жоқ. Біз енді орнымыздан қозғалмай отырдық қой, 500-ге жеткен жоқ. Бұлардың санағы бойынша 709 екен. Протокол көшірмесін алмадыңыз? Алып алдым бәрін. Печать болғанда көк печать жоқ. Енді мынандай не алдым. Просто заңсыз нәрселер көпші. Өте заңсыз нәрселер көп. Бұл жалғыз участке емес Алматы арасында. Бұған біз
бір емес бірнеше жалпы бұған қарап, жалпы бағанан бері бүкіл учаскені аралап жүрміз ғой. Бұл Алматы қаласындағы тәуелсіз бақылаушылар ұйымына жасалған алғашқы қысым емес дәп бүгінгі күні. Яғни Тоқаевтың әділ сайлау өтеді дегені жалған сөз жүзінде ғана. Яғни өзгерген еш нәрсе жоқ. Тағы да өкінішке орай біздің халық алданып, халықтың үмітін Қасым-Жомарт Тоқаев жердің 7 қабат астына тықты деп айтсақ болады осымен. Ешқандай үміт жоқ. Қанша замечаниялар болды. Бір кабинетте 2 адамнан болды. Мысалға, соны замечание айттықшы, ручка біресінен алады, біресе кіргізеді бір-біріне. Білмеймін, бұлар вообще мұғалімдер ма, или кімдер мынандай сабақ береді мұғалімдерге рахмет. Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгін Есен бауырым екеуміз мына 560-шы сайлау учаскесінде бақылаушы болдық. Күні бойы санап, біздің санағымыз бойынша 409 сайлаушы дауыс берді. Басында бәрі тыныш болды да, енді аяғында жаңа санақ кезінде бұлар бізді алысқа тұрғызып, жақындатпай Есенге видео түсірейін деп, видео түсіртпей қойды. Соның аяғында бізді вообще отырғызып қойды, Есенді далаға шығарып жерді. Сонымен милиция шақырды, полиция. Аяғында жаңағы біздің немен сәйкес келмеді бұлардың несі. Жаңағы қолданылмаған бюллетендермен есептегенде біздікі бойынша 409 санасақ, олардікі 560 ба шығып тұр. Оның протоколды қолымызға бермеді. Біз бірінші рет сайлауға қатысып тұрған жоқпыз, олар да заңды біледі ғой. Бір копияны әкелді, мынаны фотоға түсіріп алыңдар деді. Біз айттық, мынаған көк печат соғып беріңдер деп. Жоқ, печатты алып кетті деп бермей, бәрімізді далаға қойып шықты ғой. Ұзын сөздің қысқасы, бұл жерде сол баяғы да фальсификация болды. Яғни Тоқаев айтқандай әділ сайлау. Әділсіз Тоқаев қайдағы әділ сайлау? Тоқаевтың жаңа Қазақстанда өтірік, әділ сайлау да жоқ. Или оны Тоқаевқа білдірмей істеп отыр ма, білмеймін енді. Жоқ, Тоқаев білдірмей істеп екіталай ғой, өйткені халыққа ескертусіз болған. Сол енді баяғы әділетсіз Қазақстан. Сол бұның артық қандай масқара болады? Мысалы, сайлау туралы заң бар. Видеоға түсіруге болады. Бақылаушылар қадағалап тұруға болады. Бұлар бізге ештеме айтпай, аяғында жаңа бірінен алып кеп, міне болды, фотоға түсіріп алыңдар дейді. Көк печат соғып беріңдер десек, соғып бермейді. Қысқасы провокация болды. Провокация болды. Жаңа бізбен күні бойы отырған бақылаушылар бір жас бала ғана санады. Ито ол бір кезде айтты, мына жақта бізде түсініспеушілік болып жатыр, маған кетіп қал деп айтып жатыр деді. Басқа санамай отырған бақылаушылар бір кезде бәрі бізге қарсы болып шықты. Жаңағы Есен видеоға түсірейін десе, мына жақтан отырып, жақындама түсірме, қазір бәріміз шығарып жібереді деп. Сондай масқара болды. Қайырлы кеш қазақ елі. Мына бүгін біз 20 қараша бүгінгі сайлау президентті кезектен тыс сайлау науқанында таңғы сағат 5-тен бері қарай осы жерде жүрдік. 538-ші сайлау учаскесінде өзім бақылаушы, тәуелсіз бақылаушы қызметін жасап, соның ақырында алған біздің нәтижеміз қандай болды? Күні бойы жақсы бақылап, барлық адамды бір түйіріне дейін қалдырмай тізімдеп отырдық. Менен де басқа бақылаушылар болды жанымда. Барлығымыздың санағымыз бірдей болып келеді де, сағат 8-де санақ басталғаннан бастап, жаңағы қалай айтсам болады, енді бұл мұғалімдерге тән қасиет емес, ұрлық жасау деген. Мына 250-ден астам менің дауысты ұрлық жасап, соның протоколын, өтірік протоколын алып шығып келе жатырмын мен қазір. Енді сонау сағат 5-тен бері қарай нәр татпастан, бір орыннан қозғалмастан отырып жасаған еңбегіміздің барлығы біздің мынау жүйенің, қазіргі Тоқаев басқарған жүйенің қалай деп айтсақ болады, ұрлық сайлауы әлі жалғасып келе жатыр. Жаңа Қазақстанымыз осындай бізге нәтиже беріп жатыр. Мен бүгінгі болған сайлауға наразымын, өйткені біздің ойымыздағыдай бізбен бірдей әділ сайлау өткен жоқ. 250 дауысты біздің көзімізше ұрлық жасап, мына біздердің балаларымызға, ұрпақтарымызға білім беріп келе жатырған мұғалім, яғни тәрбие завучы басқарған
жаңағы комиссия мүшелері барлығы көрер көзге сондай ұрлық жасағаны ішімізді удай аштады. Әрине, енді не айтамыз басқа? Бұл Тоқаев жүйесі, Назарбаев бастаған, Тоқаев жалғастырған жүйе өзгермейінше біздің Қазақстан жаңа Қазақстан болып өзгереді деп айту мүмкін емес деп ойлаймын. Басқа бақылаушылар да бақылады ма? Басқа бақылаушылардан мына аманат қорынан келді. Бірақтан да бірлестіктен екі бірдей бақылаушы отыру заңсыз, бірақ бізде бір емес, екі емес, үш аманаттан адам отырды. Оны да заң бұзушылық деп есептеймін. Ол сағат 7-ге дейін екі қыз бала отырған болса, менде барлығы видеода бар. Сағат 7-де зіңгітте екі жас жігіт келіп орнын ауыстырып, ақырында жаңағы санаққа келген кезде ол екі жігіт маған тиісе бастады. Өйткені мен әділ санақ санап отырғанымды білді, көздері көрді, жетті. Яғни маған провокация жасап, менің ашу-ызамды келтіргісі келді, бірақ олардың ол айла әрекеттері іске асқан жоқ. Өйткені шындыққа ешқашан Алла тағала қарсы жауап бермеген. Біз шындықты Алла тағалам қолдаған. Сондықтан да деп ойлаймын, енді шындық жеңу үшін бүткіл қазақ мына ұрлық дегенді қою керекпіз. Мына мұғалімдердің мойнына іліп қойған осы құзыретті, комиссия болу құзыретін, мен ойлаймын, мұғалімдерден алып тастау керек деп ойлаймын. Өйткені бұл мұғалімдердің абырой намысына, ар намысын жерге лақтыратын, жерге ұратын қызмет деп есептеймін. Өйткені мен де бала тәрбиелеп отырмын, мен де мысалы балаларымды осындай ұрлық жасайтын, өтірік іс-әрекетке баратын сондай мұғалімдердің қолына мен тәрбиеге беруге, мен шынымды айтсам, ол дұрыс емес деп есептеймін. Сондықтан да мынау бүгінгі сайлау әділ өтті деп есептемеймін. Енді сол баяғы жартас, сол жартас әлі өзгеріс болып тұрғанын көріп тұрғанымыз жоқ. Керісінше құлдырап барады жатқан Қазақстан болып отырмыз. Қысқасы, сайлау көңіліңізден шықпады? Қысқасы, сайлау көңілімнен шыққан жоқ, әрине шыққан жоқ. Өйткені бұл жерде сол баяғы ұрлық әділ сайлау болған жоқ. Рахмет сізге.